бізде социологтар бар. Олар ай сайын әр аудандарда зерттеу жасайды. Именно дін ахуал бойынша Шымкент қалада бізде қазір Сайрам елді мекені бар. Бізде өзбек этномәдениет бірлікстер жастардың арасында көп біз проповедник дейміз, солардың үгіт-насихат именно радикальный дейтініміз сол жағынан біз қауіп бар. Проповедниктер олар бәрі шетелде, олар көбісі Өзбекстан азаматтар, Содик Самарханди дейміз, Абдуллах Зухари дейміз, олар YouTube каналда, сосын ВКонтакте дейміз, сосын Одноклассники дейміз, сияқтың аккаунттарда олар өздерінің именно радикальный контент көбісі бар. Біз ұлттық қауіпсіздік комитетпен бірлесіп жұмыс жасадық. Біраз адамдармен сөйлестік, білмей дейді, андай именно сол Абдулла Зухари дейтін сондай адамдарға сұқалдық дейді. Сон біз олармен түсіндірме жұмыстар жүргіздік. Оның тыңдауы болмайды. Ол тем более қазір Өзбекстанда олар росты жүрген адамдар, сол қылмыс жасаған адамдар. Дін экстремизм бойынша қазір өзіміз YouTube каналда өзбек тілінде аштық. Именно біз өзіміз ғылым имамдар жетіп жатыр. И олар қазір сол жақта андай именно өзіміз ханафи мазхаб бойынша түсіндірме жұмыс жүргізіп жатыр.